Тығылып қалады. Екінші досы өліп қалған адам құсап жата қалады. Аю иіскелеп кетеді. Бір аю кеткен соң бірінші досы ағаштан түсіп, екінші досына айтады: аю сенің құлағыңа не деп сыбырлады дейді. Екінші досы айтады: қиындықта қасыңнан жолда қалдыратын дос, ондай адамдармен дос болма дейді. Досым Дина ақылды, мейірімді, қамқор, шыншыл, мейірімді. Менің досым Аяру ақылды, ұқыпты, мейірімді, шыншыл, талапты. Менің досым Рамаяна ақылды, талантты, мейірімді, білімді, ұқыпты. Менің досым Гүлден ақылды, білімді, өнерлі, талапты, шыншыл. Менің досым Елігай ақылды, білімді, өнерлі, талапты, адал. Достар, жүрсің қайда? Бірге қой жанымыз. Ескі ғұмыр ойнайды, бәріміз. Достың екі түрі болады: адал дос және амал дос. Адал дос қиындықта қасынан табылады, ал амал дос сені қиындықта жолда қалдырады. Баста. Дос адал болу керек, сенімді болу керек, адал болу керек, қамқор болу керек, ақылды болу керек, білімді болу керек.